Бүгінде кебетлерді халел томғалы ризықларға қытлық йоқ. Неше кетіп, халел шортларына туры келген ризықны сойларға? Эфирда тойылының ұқтасы тапшыруы. Исәнімсіз. Хайлы кеш, мұхтарым қонақлар. Олда яңғыраған фикірге қорашығызны сіз түймелер ұшыда жеткере аласыз. Ешілге басып келіші өгізіні, қызылға басып келішіме өгізіні жеткере аласыз. Оқ, бетарафлық, нейтралитет белгісі бола. Міне, халел темысы олшынан да көплерінің күн сойын, күнделік тұрмышта өшірі тұрған сұраулар тудыра тұрған тема енді көптеннен. Бір мәртебе біз мұның тұрында енді сөйлескені бізде бар еді. Халел майонез, халел йұмырқалар, хатта кетчуплар, кондитер әйбірлері. Міне, нәрселерген әзірләмелер бүгін күнде, ана қазір оңлап та бітір, бұл нешік бұл халел болырға мүмкін деген сұраулар да қошағында туа. Бұл ғади қолланушы боларақ, қолланушылар да тудыра тұрған шындай сұраулар бар. Жан Крафот Хазрат, сізден басшылық әлеміне халел деген томға астында болған продукт, ол нендей продукт бола? Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамдулиллахи раббил аламин. Уассаляту уассаляму аля расулина Мухаммадин ва аля алихи асхабихи аджмаин. Мұхтарам жамағат, айтырға керек, енді бүгін кебетлерде шынап та бик көп халел деген маркалар білен, халел деген тамғалар білен, халел деп язылған нендедер этикеткалар білен продукция бик көп. Анда енді сүт те бар, жұмыртқа да бар, ит те бар, бүтін нәрсе де бар. Тұрыдан тұры кіші кебетке келе екен, хәмде енді ол қайсысы халел екен деп бик ауыр болар еді ол кісіге. Не үшін? Чүнки енді бүгінгі күнде бет әгерде халел деп кіші жаза екен, көне жетіштіруші ол енданың өзінің бір бренд етіп аршыға башлады халел деген аңлатма. Чүнки халел деген нәрсе бик кішілі динамикада өсе, енді бүгінгі күнде бик көп сұралған, тәләплі. Чүнки шын халел болған жерде, енді ол шын халелдің ризық тұрында біз айтсек, шын халел ол исәнлікке зарар кетірмей. Чиста. Контрольда тұра. Кіші мұны шаны балырға тиеш. Шына көре енді бүгінгі күнде кебетлердегі болған ризықны көре екен, Россия бойлап унеч система добровольной сертификации дәтебіз, шынатында унечісі бар. Олардың әрбесін өзінің тамғасы бар. Әгер де шынды тамға бар екен, бұл ризықның этикет қысында манда қоядыр, мұнда енді дірек шанып қарарға керек. Міне, Фуат Хазірет әйті біздің кебетлерді халел томғалы продукция көп дей. Біріншіден әйтіп кетегенде халел ол продукцияларағына қоғылышмай, кейімге де қоғыла, косметикаға да қоғыла. Міне, кебетлердегі халел әлбәтті қызығабыз. Міне, мен шақсан өзім құлланушы боларақ шуларыны оларға тұршабыз бейтін дейме. Оны бүтін ислам қануынларын түгел өтеушілерді қатты халелге қызыға. Әмі ләкі міне көңілге шым солғаны шондай. Міне, ұрысша айтқанда прилавкада мында дұңғыз ята, мында халел тауық ята. Міне, ол да кішіні соғайта бейді. Міне, бұл проблемаларыны да бәлкім хәл итерге керектір. Кім міне, мұны томға сұғылғаннан соң кім тексерушілер бар ма? Бұл қарбір комитетті, қарбір бұл система ерекле сертификация өткәрі комитетінде қарбір сенің аның енді өзінің тексерушілері бар. Біз айталабыз өзіміздің халел комитет тұрында Татарстан Діния Нәзіретінің халел комитеті тұрында. Мұның үшін біз жауап береміз. Мұның үшін нендегіне сұрау болмасын, біз ана жауап берге қазір. Емірқа мұл сүт мі, ризық мі, әмәләке міне ханым айтты. Бет халел деген нәрсе ол бетінде ризық қына түгіл. Халел деген нәрсе, халел деген аңытма ол тұрмыш рәвіші. Тұрмыш рәвіші. Бізді бүгін тұрмыш рәвіші. Оны мәселей башадық. Халел дегеннен тек шуы бек қиын бейді. Мәселен, бізге яңғыш масан балты, Күгітушкіда ял етуші, балық бестесіндегі яшаушы ханым, хатта язды, шылтығатты да, ол халел андағы халел ризыққа дәғуәсі болған. Шынан сам, мен мұны тегі шылығылап, бұғындап тек шуы башадым, хәм шын шулайғына келіп тек шығы алай екен. Әргетанға мау республикасында сертификат бігілген бұлса, демек башқа халел комитетлеріна тек шығы алмай. Дұрыс, менің білуімше соңғы мәғылімдер бойынша Ресейде 20 халел комитеті бар, 15 күні түгіл. Міне, шынсы қызық. Демек бұл тігі кірмеген, аны распатырып надзор, көлемінде тек шығылық бұлға тейш қаманы қойдады, әлі қойдағы жәрінен... Халел тек шығы комитеті ойырын бұлға тейш. Халел деп язылған
тазалыкны шәхсән үзем бер зур кибеттән алып тикшерткәнем бар. Әйеме, дуңгыз ДНК-сы шықты. Тикшерткәнем бар, аның турыда минем видео сюжетта ясадым, интернетта йөри ул, әйеме, теге мусульманым подсунули свинью деген интернетта аның дие ролигы да бар. Нин этикеткаларын тикшердегезме? Состав буенча. Этикеткада состав буенча карыйсың, дуңгыз юк, әйеме, состав буенча карыйсың, дуңгыз юк. Хәтта халал дип язылган тавык нигенде тавык сосискаларында да шулук вакытта мин бир ук ниде сакланган мында бәлки элек дуңгыз булгандыр дип эч төрле ике эч төрле брендны алдым ике эч төрле брендны алып тикшерттем лабораторияга кертип бары тик берсинде генә чыкты әтергә кирәк менә бу дуңгыз чыкты дигәннән аңларга кирәк бар ДНК дуңгызныкы и бар дуңгыз май кисәге менә бу тикшерүләр ДНК буенча сүз алып барыла. Ул әйтелми, анда бу колбасада... Нашыл сүз кірсе дай бетінде, ол нешектір енді халелге тұру келмей көбік нешектір. Аңнатып әйтер әкерек. Значит, ДНК-ның нәрсе екенін кімдер аңны, кімдер аңнамай? Конечно, әгер де енді анда шу тикшеріден ДНК келіп шықты екен, бу я кушылған койадыр, я тиілген койадыр. Нешек болса да, дуңғыз майының, дуңғыз етінің мұнда тәсірі болған. Бұл халел түрінде сөз алып барылған. Сізді ашылап кетмедігіз. Халя комитеті білген бір тегайынығына тікшелі. Неген башқалары да алаңа жауап берілмей ұшағында. Йоқсан біт, Россияда бірләштірілген халял индустриясы бірләшмесі бар. Аның білуімше жетекшісі Ленар Якупов. Бір кіші жауап берге тиш бетінде бүтін халялар үшінде. Ғымумен өз территориясында, біздің мәселен Татарстан территориясында, әгер де біздің халял комитет үшіліп тұрайымы, мүфтият қоршысындағы ол біздің, ол яқшығын әшіліп келі, башқа кімнердір сертификация берген екен, республиканықы бұлырға хықуқлы бұлырға тиш, башқаларныңында тікшірірге хықуқлы, шынки ол біздің рәсмей бұлырға тиш, өзі біздіңі. Тонықлықны сіз нендей үшіраққларда бересіз, хам бетінде ол сіз бергенде олар халял етіп жиыш көрсетірлер олай бір нәйімі, әсіз кеткеш бүтінлі екінші көрініш бұлырға мүмкін. Міне оларыны кім контролда тұта? Біз аңнатек. Комитет, халял комитеті сертификат бермей. Сертификат беререкінің хықықы бар, кімнер аккредитация өткерілген. Біз беребі шағадетнімі. Бұ продукцияда тикшерілген, хәм дәйінді бұ, ислам қанына тұры келе, харам, исәннікі ауырлық кетіретірген мәдделер мұндай. Ол неше жылға беріле ол? Ол түрліше беріле, мәселен, ең баштан бергенде беріле бір жылға. Бір жылға беріле, анарсың енді шәу дәуірінде. Әйдегіз мұны Сұлтаннан сұрық, ол мұны шүші бетінде үйлеріні ұзған, неші қалдың сен әлігі? Халел комитетті құлан шілтері, бір-екі сөз. Ең біріншіден комитет, халел комитеті бас, ол текшірі дин яғыннан. Біздің Тест Татарстан деген организация біз бар, алар енді бітін технология бойынша, Роспотребнадзорның шартлары бойынша бітін организацияның текшерелер. Алар производственны қорап шығалар, алар қорап шығалар камера хранениеларын, холодильникларын бітін жерінді текшеріп шығалар, хәмінде алар бір-екі күн процессларын қорап шығалар. Мұнда проблема нәрсе де, кіші үшілей башылағаш, Тест Татарстан е комитет халел, алар қаркінің келеді мәрсеңа? Шул, башында бүтін күшінде, шеста да, дүрісті, бірінде ДНК-лар да қатышмедір ұл башында? Мұнда үшілей башылады дей, организация дей, үшілей башылады. Алар енді біне бір ойдан, екі ойдан, қойсы бір бақыт, ярты елден келері текшілер, лекен аңсы оз. Ол міне күші өзі дейін... Олдан қабар иттелер ме келесін, әлі әтмешегіне келесін? Йоқ, түрліше мүмкін. Сұлтан, шулай келіп шыға, бұл көбірек шушы жетекшінің, шушы шымәкерінің иманына тәйініп қалашылай ма? Міне қолыққа айтасым келе, ең біріншіден сіз барғанда, кебетке барғанда, мұқа барғанда ма, ең біріншіден қорисыз, біздің бет халел сертификациядан башқа халел знаклар да просто бар. Просто халел знак бар. Қорисыз халел сертификациясын, қорисыз ол сертификация, міне біздің кім екен, я қойдыр шеттем екен. Аңсы бірінші, анарсы екіншіден сертификацияда болса да, анда бар составы. Составын қорасан, қойсы бір вақыт бұла мүмкен ұнда қылбаса болсын. Ол халел мүмкен бұлырға, ләкен составында қорасан, ұнда язырға мүмкен остатки там, свинины, ну, шында енді әйбірлер ұрыш жазып қоялар. Шынсы екінші әйбір, нәрсе қорға керек. Үшіншіден енді... Ну, халел соғылған екен, көпілер аңсын ұқып тұрмай бет, Сұлтан, аңысын ма? Халел соғылған екен, аны ұқып тұрға керек дәт өбір. Мұнда екінші әйбір бар, тұқтағыз, мұнда екінші әйбір бар. Кім өзіне халел деген, нешегенде, міне, мақсатын алған, ол ұжы Аллақтар алдында өзі жауап берешек. Көп кішілер оларыны білесі де келме. Хатта шынды имеш-мешілер ері өз ара кімнен аласың, анда язылған мы біз алдық, әгіні қасы шыл кішіге деп кіне мәселен. Олалар не дәрежеде дүріз? Әмелекке айтырға керек, мұна бұ, енді кімдір өзінің
продукциясын или андан индиршин халял дип айтты икен Аллах алдында ул жавапла. Аллах алдында жол жавапла. Демек алган кишинин... Но біз яши бітіресейді. Біз яши бітіресейді, біз білебіз, тірлі-тірлі ұсыллар білен. Бінді қадыр халял деген ризик, халял деген аңнатма бик кеңейді. Хәм де енді бітінісі язырға тұрыша... Халял дейді. Біз мұны бренд қайланды. Бренд қайланды. Әлі шунды әйбір білен шығаралар. Мусульманский деген әйімі, ол қалбасалар, ол пілменнер бітінісі мусульманский деген жазылған. Кішілер ойлылар, бұ халял болырға тиіштеп. Әшінлікті қарайсам, анда дұңғызғына ұйық. Әлі бітаның неші кеттіріп сұйылған, ит неші шалынғанды да бар, ол үліші да бар. Хәм ғымымен жамағат, біз бүгін әлігі мифлар тұрында да сілешір, біз халял деген сөз астында. Бір әйбірге қайттық біз әлі, әйімі. Міне, қазір біз мұны шушы терегігіне қайтарып қалдырдық. Білесіз мі, жамағат, міне халяллік ұл нәрсе. Ол біздің татарының ризығында ғымыр-ғымырға болырға дейі. Шынки татар, ол ислам қабыл еткеннен сыңғына шынлап та татар болып формулашы бітірген. Демек, біздің ризығыз априори халялгіна болырға дейі. Мен бірер жерге келіп, бұ ішпішмақ халял ма деген сұрау берігі дейі түгіл мен. Ішпішмақ екен, милли ризығымыз екен, ол халял. Бәліш халял ма деген сұрау берігі дейі түгіл. Мәселен, Камал театрынаңында, Тинчурин театрына келіп кірдім, ол енді халял болырға дейі. Мадан сонда ом етір біз бізден айырылмағыз. Татарстан яңа ғасыр каналында таяңын нұқтасы тапшыру. Біз дәуам етебіз. Рекламаға кетір алдынан мұны қызып қына кеткен едіге ме? Сұлтан, сен не келіштің мәлігі текір білен? Істесім келгені. Біздің проблема десе әгенде, проблема халықтың еретірге керек. Халық білмей. Біз мұны айтабыз, мұсылман деп язған, тігілі язған, бұлай язған, халықтың еретірге керек. Біздің мен интернетте бар, гәжетлер бар, түрлі-түрлі информационный каналлар бар. Біздің еретсек, халық білсе аның тұрында, алар ұжы дүрісіне мүмкін оларға, дүрісіне мүмкін сайларға. Халял дегеннен бүгін әсе бар. Біздің елімізді жетіштігіл әтіған бүгін кенде халялының, ол сәктуге 75% ит шкартуге, ит шүшіруге бәйлі. Шолай болғаш, бүгін ширатта сұйы орындарына иқтибар етеге керек деп, әлеміне шүкінілікіне болған бүтін Россия татар ұшқорлары жиынында сөйлештілер. Шында, яңғышмасам, Мағы Республикасынан келгені ғажіпләніп білдіға. Міне, менде үйімді сұйсам да дейм балынды дей. Келіп жетер әкті кішіруге дей. Әлбетті, аларда біктігі ортықтығы шыпшылардыр. Шақсан кіші өз ішіңіне сұйға екен, ана келіп тек шығы хоқлар ел, енді сатырға ойлылар екен. Мәселен, зұр ауылларда, әйтік, мәселен, шығырданда 6 жерде ортақ сұйы орыны бар. Шында сұйы орынлары балыға тейш. Нәрештегі сұрыға әлі, Ленар бек барманда, мен оның әкіне шының біле шығырлені, сізден нешек әлігі үш қойылған? Біздің үш қойылған шылай, то, что как раз біз либі олабыз халял итіне деген, бүтін справкалар білен, бүтін сертификатлар білен, либо өзі біз сұйғанда ұжы ұқып сұйабыз. Мені біз сұйы тұрында сөйлейбіз, емес сұйы тұрында сөйлейбіз. Ләкін біз білебіз бітінді, қазір ауылда тірлік осырамайлар, әрі тірлік бүтінлі үйоқ дәрежесінде. Мені сіз итіне қоян оласыз, мені шул қызықсындыра. Біз сіңе дұрыстан айтам, біздің республикада бек зор проблема бар, ит жетмей, халял ит жетмей. Міне абай айтты, Решат абай, бар абайлар, кім иде сұя, өзлеріне сұялар, көршілеріне сұялар, туғандарына сұялар, алардың сертификациялары жоқ. Шоған көрі біз аларыны, біз андай итіне алмаймыз. Шоған көрі бік проблема, мұнда зор проблема шыға. Мұнда мені бірер система болған болсайды. Қызық, нешегенде біздің шүшінді республикада ит қаттығы болырған кейді? Әлі сүт, сыр, мені ол бет халял бет иткегіне түгіл, иткегіне қалғымаған, онда сыр бойынша, сүт бойынша. Мәселе бұл шәселер шу бізді ометір біз видеозмадан сың. Біз әзір Австралияда халял ризығы табу проблемасы азая башлады бізді әзір. Чүнкі мұсылманларының саны жылдан жыл артып бара. Шының білен халял ресторанлар, халял ризықлар табу жеңілірек. Мәселен, біз гипермаркетке барсақ, анда біз тортлар, халял бәлішлер, конфетлар, ремчиклер, халял язуы бойынша табып ала білебіз. Шулай ұқ, халял ит сататырын кебітлерінің саны да көбейді. Мәселен, әр бір районда өзіміздің халял кебіті біз бар. Жылдан жыл бізге халял ризықын табу проблемасы азая башлады. Біз әңа бек рахметлі біз, әм Аллаға шүкірлік айтабыз. Міне бұл халял деген сөз шынан да енді біз мұның тұрында айтып кеттік, ол бренд тұсы шынан да сұйфатын көрсетті тұрған. Хәм біз шылай ұқсырып түгіл, халял деп язылған әйбірлер қиметтіректі. Ол бизнес үшінде шылай қиметтірек мі? Әйе дұрыс, біз алған ұрзықлар, алар шылай ұқ 15-20% қиметтірек. Сіздің, Ленар, нешек?
Потому что мне халяль бумаган айберлер, он да бик кушаларга мүмкин дунгызите хам тауете, химия, соль, йок, мене, соль деген. Тауклар, хатта карисан, ике түрлі тауқ тұра, халяль-халяль бумаган. Вот, шо, нәрсе білен ана ошатканнар, има? Бірінші вопрос, има? Потому что тауқны ошатарға була, білмем, гумо ошын декорму білен, има? Костный мука болуша, костный мука, то есть дунгыз мукасы бұлырға может, има? Шоға көре, аның производство у тауқныка удешевляется. Соответственно, у халяль дабыл мы, и шоға көре, у бик... Мене мында куан турында сөз айттілер, ризык турында сөз айттілер, халял нечек була дебінде. Агар да біз тауық или мал, ит турында гына айтабыз икен, мында гынарға керек. Нинди вакытта ит, тауық итімі, кыш итімі или анда хайван итімі, аның түзінің тәләптері бар. Аның тәләбі дүрт. Дүрт. Бітен тәләптер юк шарегат яғынан. Бұл бұларға тиеш ират мусульман. Икіншіден бұларға тиеш ақылында. Үшіншіден бұларға тиеш бәлік. Бұл енді совершенно летін деп айтабыз. И ниет. Ниетті біздің ниетті нәрседен біз әтірге тиеш. Бисмиллах, Аллаху Акбар. Бүтен тәләп юк. Сіз суы шуға тәләпмеген айтасыз. Итке тәләп мүтігіл. Итке тәләп мүтігіл. Ұялып тұрам мұнда, дұрысыңын айткенде. Ұялып тұрға келмей, бұл ұялып тұрға келмей. Сөз айтып болмай, жәйті. Әлі фикірің айтмек келесең, енді мұнда не жетіп ұялып тұрға келмей. Мұнда ұялып тұрға келмей. Ұялып тұрға келмей. Мұнда мен шоу вақытта мал, ит, халал бола, рұқсат етілген. Бүтен тәләптер жоқ. Бастырып суясың ма, яткырып суясың ма, аяғын бәлейсің ма, аяғын бәлейсің ма, бәлемейсің ма, қыбыл аяғына бірдің ма, жоқ ма, фәкат тәләк болып тұра, вәжіп болып тұра, қыбылға бұру, құрбанға еті кінні. Мақсус күна. Бүтен тәләптер жоқ. Әгер де енді біз айта башлыйбыз екен, мене бұлай керек, бұлай керек, енді өзі бізден шығарабыз екен, бұл ислам қанонларына тұру келмей. Әмі ләкен, милетімізде тыңназин қарышын. Йоқ, тыңназин қарышын. Әмәнәкен біздің милетімізде ғымыр-ғымырға қалған бапшеп, түркі қалықларда енді тыныш қынап шығып, сұл яққа яткырып, көкірегі білен киблаға табан қарап, ол біздің күнгілімізге яқта тауық сұябыз мұз, сұйыр сұябыз мұз. Әгер де тағын сөз бұла мұнамында әйтілді қуан қола деп. Ни үшін, ни үшін, халял сұйу оңайлы деп әтті. Міне, іптәш әйтіп әдірек әйтіп кетті. Шынки, әгер де біз малыны, тауық қышыны ма, малыны ма, шынды кенет кін әйттіріп, үткен пышақ білен сойды кекен, мұның хикметі бар нәрседен. Енді баш мейіне команда келі. Баш мейіне қуан жетмей, шынки қуан шығып бара. Шын күрі ерек үшілей, айынды тағын айтасым келі. Әгер де... Айтасым келі тағын нәрсе. Міне бұл не қуан турында сөз бара, неге шылай сұйырға керек? Шынки әгер де енді қуан шығып бітмеді екен, біз аны шкарта башладық екен, шынапта адреналинген әтігіл, организмға кескірі тәсір ите тұрған мәдділер қанда қола. Біз шыны ашығымыз екен, енді шол вақытта радиация жиылған кебек жиыла. Бұл енді итінің халеттің нейіні де. Шаригат бойынша, дин бойынша, капиллерді қалған қан харам болып саналмай. Әмі ләкен бұғас қаны, қашан сұябыз, ол вақыт, ол біздің үшін харам. Міне, бүтін яқтан қорасақ, әбет, міне, біз мұслиманлар боларақ, үші бізіні халел етіп үшілесек, сервис яғыннан, продукт яғыннан, қуалық аны бік тез аңлай. Бік тез аңлай да, келет тағын бір таптыр, и міне, аларын істенеклері де бүтін шығы бол. Ипилер халел бола, мәселен. Шылық, міне, әйтен бет, ол итке болғанда әлі оңа шыла, сүт, юмырқаға, хатта шейлерге шыла, міне, Фат Ниндегі нәрізік болмасын, ниндегі нәрізік болмасын, ол рецепт етілген ұсулар бірін сілерге тейіз. Мәселен, шолық ипи тұрына сөйлесі, шылай бет. Ипи ситуация нешек? Ұн, май, хәм су тұз. Дрожжы.
чупрес алына. Шулай бит? Мында каршылык жок. Әмі ләкен бүгінгі кінді, ипиалай пішелмей, бүгінгі кінді шул қатлы көп мәдділер көшіла, ол көпірсін яқшырақ, ұзақ сақласын. Шынан көрі бізге... Анса оңа шылда әй юмырқа? Юмырқаны бір нәрсі дәшілетіп? Бұна мен сізге бұл нәрсі бойынша. Оны қора бітіріп боламасын, мастан зауытлар да? Бекілежегді ашы, бекілежегді әлі те. Бекілежегді ашы, бекілежегді әлі те. Олда да қора бітіріп болмай бітәлі. Олдағысы башқа. Мында біз енді біне халал комитетті шығы башлады 2005-й ылына. Мен шақсан 2003-й ылына біз чалыда яшы біз. Бұл мәселе білен шығыләне башлады. Шоң күрі көп нәрселер мында біт істәңгіне көрі түгіл. Мұның әтірек негізін де білдірек керек. Анларсың, әтірге керек, мұны матыштың стадий батала. Тауқлар, емірқа саладырған тауқлар, бройлерный фабрикада мұл бүтен жердемі, анда айына бір тапқыр, Татарстанда қазаннан келіп, лаборатория, независимый лаборатория дебетік, анализалалар емірқаны. Не үшін? Анда юк мекен қолған антибиотиклар, или нәрселер. Мұнса оңлашылды, мұнда әлбәттә мұның тұрында бик көпләп сөйләшерге бола, айрым продуктлар тұрында да көпләп сөйләшерге бола, емеш дәпі? Мұна менің егітлерге сұрау бересім келі, олар әйттілер бітті ниеттен тұра, кішінің тәрбиесінден ниеттен тұра. Мұна менің білесі келі, мұна Татарстан, Россия жерлігінде, мұна халал продукция үлкесінде ішілеу үшін бизнесменнарға жеңілмейкен, мұна ол реал әйбір ме? Бұл юнәлішті оқша ішіліп, ойланып тұрғандыру. Ол шундай проблема бар енді ол бізді халал ішмекерлер, біздің көбі егітлерін, дінде егітлер. Міне, неше біз вообще башладық, да? Өзі біз студент болғанда ол зор проблема еді ашырға. Халал ашырға ол бек зор проблема. Татарша халал ашырға вообще бек зор проблема. Шуна көрі біз шы бизнесларыны башладық. Татарша Татарстанда халал ашырға зор проблема. Міне, мен өзім Самар өлкесінен, Қамышлар районынан, Самар өлкесінен өзім, мұнда Қазанға оқырға келген ем КФУ-ға. Хам шул проблема менің өтірді ол. Мен еренген әбенің ішпішмақларына, әрінің ішпішмақларына мұнда келгеш жоқ. Нешек алай? Шул фикір білен геологқа оқып, анарсын қойтып Татарстанға. Шынды халал тесті қолану шелделерін ошыға қолды. Шынки ол проблема біркімде де қызық тұғыл. Шынки ақша бойынша алай қызық тұғыл, анды бизнес алып барға не халалны. Алкоголь бойынша десек. 21-ші ғасырда емі бік көп мобильный демесанг приложениялары емі ясала. Шыңа көрі оны яузып, можна қорыға действительно шын халал әйбір сенің қолында мекен. Тут жүмі тігі штрих-кода бар, Виталі? QR-код. Да, QR-код, ая шылай дұрыс. Тойс оны сразу қорыға, по идее, мемкен бұл ашағы еді. Вот бек әйбәт болыр еді, онысын ішіләсәлер еді. Бәлкі бүгін біздің қораушыларға да бек яқшы еді, бәлкі біз қузғалыр, шынки шылда дәрежедегі көп продукцияны текшіріп бітірі үшін, аның үшін айрым комитетларға да жетмесіздер, шылай бет. Міне, Хазірет, біздің енді тапшыру біз тамам, мұна шынды халал продуктыны сайлаған уақытта кіші үшін нәрсе тойынылықтасы болырға тиер, сіздің фикірге ше? Ең біріншіден шанышлы орыннан алырға керек ризықмен. Шанышлы текшірілген. Анларсың, проблема болып тұра Татарстан жерлігіне шул қатлы көп келе, тірілі яқтан халал деген тамға білен, сөз білен. Біздің бітін ұмтылышыбыз, әгер де Татарстанға кіре екен шындай ризық, или шындай услуға нәрсе бола екен, халал комитеті арқылы текшірініп, расланырға тиеш. Шының тұрында. Но әмелекен, бұл закон Россия законларына, бәлкім қаршы келе тұрғандыр, мұнда монополия деп әтелер, бүгінгі күнде, айтасым келе, енді шынды юл қартысы ештірілді, аны енді президенті біз расылады, ұл пақа проект, значит, халал тұрмыш рәвіші деген проект, ұл тұра 39 пункттан тұра, шының 19 пункты біздің анда дени әнәзіреті, мұнда бітін министерстволар, бітін ведомстволарында кірелер, хәр кім өзінің ұрдында нәрс әшілерге тейіз, ненде китап шығарыға тейіз, ненде программа боларға тейіз, тіліне нешік сақлыйбыз, дініне нешік сақлыйбыз, баршасы шынарда бар, менің шатлығым нәрседен. 15 жыл әлік әлімінің тұрында сөз де үйгі де. Бүгінгі күнде біз әйтәбіз халал индустрия дейін. Бүгінгі күнде алып барабыз шипирование деп әтілген нәрсе мал бала бұзау тұлды екен. Хәм қылбаса шеккенше қадыр шынды программалар дізелер, шынды жәмгейетлер бар, шының білен кірелер. Көпкіне біз берген сұраулар да тез орада шулай халетілер деген тілекте біз де сау болашабыз. Есен емен болағыз.